Хабарымыз жалғастырамыз. Республикалық қайырымдылық керуені конкурсы өз жұмысын бастады. Онда ел дамуына үлес қосқан батыл қамқор жандар, меценаттар, патриоттар анықталады. Өткен жылдары 5 номинация бойынша қатысушылар бақ сынаса, биыл тағы 2 аталым қосылып отыр. Қайырымдылық керуені конкурсы осымен 4-ші жыл қатарынан өтіп жатыр. Өткен жылы Павлодар облысынан 72 адам қатысқан. Олардың ішінде 4 адам жеңімпаздар қатарынан көрінді. Сондықтан жаныңызда жақсылық жасап жүрген адам болса, байқауға қатысуға мүмкіндік бар. Во всех регионах страны с 25 сентября барлық өңірлерде 25-ші қыркүйектен 30-ші қарашаға дейін конкурсқа қатысушылар іріктеледі. Жеңімпаздар 2022 жылдың 10-ші ақпанына дейін анықталады. Марапаттау келесі жылдың 26-ші ақпанында Түркістан қаласында өтеді. Айта кетейік, конкурсқа кәсіпкерлік субъектілер, қайырымдылық қызметі мемлекеттік қолдаумен байланысты адамдар қатыса алмайды. Осыған дейін байқауда 5 номинация болса, биыл бала жүрегі және жануар мейірімі номинациялары қосылды. 7 номинациялар бойынша лауреаттар атағы беріледі. Олар асар номинация, туған жер, батыл жүрек, мейірім жолында қайырымдылық тарихы. Өткен жылдағы бала ерлігі және жануарларды қорғау бойынша көп өтініштер түсті. Сондықтан осы жылда тағы 2 жаңа номинация қосылды. Олар бала жүрегі номинациясы, 4-ші жағдайда көрсеткен ерлігі мен батырлығы және қайырымдылық іске қатысқан үшін 6 мен 18 жас аралығындағы балалар мен жастарға беріледі. Жануарларға мейірім номинациясы жануарларды қорғайтын, оларды асырауға көмектесетін, сонымен бірге жануарлар әлеміне қайырымдылықты насихаттайтын лауреатқа беріледі. Байқауға қатысу туралы ақпаратты 3W businesswoman.kz сайтынан немесе 8701-319-3955 нөмірі арқылы білуге болады. Самал Қалиқыз, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.